Ақшамлар эфирде заман январынан 9-ы Қырмыжғалынан 1412 күні студияда сілерімен Шевкет Наматулаев селямлайым. Бұл сене Украина Бірлешкен Девлетлеріне Қырымнен бағлы яңы резолюциялар бережек. Халқара тешкілятында Украинаны темсіл еткен Владимир Ельченко ишғал олынған ярымадаға Бірлешкен Девлетлерін Незарет группасы келмесіне ұмыт беслей. Бөле қарар қабыл етілсе бұбұйық илерлев олажақтыр. Кечкенсіне декабрінің 19-ында қабыл етілген резолюцияда Қырым ишғалы халқара арбезі диет кібатанылы. Мұне бері резолюцияда Қырым татарларға Русия ватандашлығы мечбури берілгені тенқит етілі. Я б не хотів зараз розкривати, які там специфіка, яка буде, бо це ще робота, це ще процес. Над цим ми ще працюємо, але якщо вона буде, то це буде десь наприкінці року. Знову ж таки, над чим це знову ситуація з правами людини і деокупація українського півострова. Адвокат Эмиль Курбединов езен адашлары Бахчисарайдагы Хан сарайына Қорув компаниясына башлатмақ ниетінде. Бұл вақытта адвокат Facebook сайфесінде айдынлатты илкевелі адлиежелер Русияден Қырым-татар тарихи ядыкерлығынен ал вазиетіні дайыр ресми жевап алмаға істей. Адвокатлар ЮНЕСКО-ға мұражат етіп сарайға комиссия кетірілмесіні риджа етежек олы. Бахчисарай қоруғыны Қырымлы адвокатлар хорчалап башлайжақ. Эмиль Курбединов білдіргеніне көре, керекли весиқаларыны алғанларындан сон халқара тешкілатларына мұражат етежеклер. Наша команда адвокатів та юристів має намір почати юридичну кампанію по захисту ханського палацу Бахчисараї від необґрунтованого посягання на історичну спадщину кримських татар, об'єкт культурної спадщини. Загалом можу відзначити, що в першу чергу ми маємо намір отримати офіційні відповіді від Російської Федерації в ситуації, що склалася. Ресторация кечірілі деп Ханлар сарайында өткерілген тамир ишлеріне жематчылықта өз итиразны білдіре. Интернет ағыларында қолануcılar Қырым ханларының сарайында тамир ишлері тоқтатмасыны талап ете. Дуже просимо, будь ласка, висловіть свій протест з приводу знищення Бахчисарайського ханського палацу під виглядом його реставрації на сторінці Бахчисарайський історико-культурний заповідник. Файлер ичтимai ақ қолануcılarını Facebook'taki Ханлар сарайының сайфесінде Русия құржылары кечірген тамир ишлеріне шикайет қалдырмаға чағыралар. Олар ишлер тоқтатылы Бахчисарайға ЮНЕСКО експертлері келмесіні талап ете. Нам важливий навіть той факт, куди були вивезені демонтовані будівельні матеріали і земля, які фірми виступають підрядниками і хто ініціював і погодив цей демонтаж. 2014-несі Бахчисарай тарихи медении қоруғында мудир олып çalışқан Эльмира Аблялимова файлер кечірген акцияны дестеклей. Айтқанына көре, Ханлар сарайының yok етілуіні тоқтатмақ үшін бұл олған сонки имкандыр. Если мы будем действовать и те, кто находится непосредственно в Крыму, будут совершать подобные шаги предпринимать к сохранению этого объекта. И то, что будет делаться вне Крыма, я думаю, что это может привести, я очень надеюсь, к тому, что главный корпус будет сохранен. Украина медениет назерлігі Қырымның ишғалжы акимиетіні Ханлар сарайының esas бөлігіні виран еткенінде хабарлайлар. Тому ми сподіваємося, що найближчим часом ця комісія поїде туди, зокрема в Ханський палац. Бо там просто на виході ситуація, коли, мовляв, Російська Федерація представляє, що йдуть ремонти, ви що ж, ми ж хочемо, мовляв, зберегти, ми хочемо от вам скоро взагалі оновлений палац відкрити. З чим? З бетонними металевими перекриттями. Қырым муфтisi Эмирали Аблаев ise кечірілген тамир ишлеріні дестеклей. Самое главное для нас сегодня радость то, что она сохраняется и проводится огромные реставрации. То, что говорится, сегодня рушится, я вам скажу, каждый месяц, наверное, 2-3 раза идет со стороны духовного управления, тоже проверяется. И как вы видите, то, что говорится, эта политика уже нас не касается. Ишгалжылар ise Ханлар сарайыны башланғын көрінішіне кетірмеге ишандыра. Ишлер бетірілгені сон Украина медениет назерлігінің темсілжелеріні сияхатқа давет етмеге ишандыра. Украина медениет назерлігі білдіргеніне көре реставрация ишлері девамында 18 асырға айы дивар ресімлері yok етілген. Бина диварларында ise чатлақлар пейда олған. Бұл эпосы медени мирасыны реставрация yapmaға башланған işçilerinin тәжірибесі olmағанымен бағлыdır. Маргарита Потапова, Заман, АТР.
Кечкен авто Түркиядегі Қырым-татар диаспорасы президент Режеп Тайып Эрдоғанға ачық мектуп юллап хан сарайының йоқ етілмесіне yol бермемеге чағырды. Кечкен сене музейде башлатылған тамир ішлеріні ади қорыжылар кечері. Хан сарайы дарма-дағын етілді. Тарихи емиеті олған эшиялар есе чықарылды. Бұл себептен ядакерлық ЮНЕСКО-нан дүния мирасы жедвеліне кірмек имканындан марум қалды. Бір ай апыз жезасы Херсон махкемесі Қырымнан сабық ишғалжы сағылық Назира Петр Михальчевскийні февральнын 5-не қадар апске алды. Оны девлет қайынлігінде қабатлайлар. Қырым прокуратурасы Михальчевский 2014 сенесі март айында қанунсыз Қырым референдумына тешкіл етмеге ярдым еткен еді деп білдіре. Адвокатлар апыз жезасына аджет yok дей. Махкеме отырышы Аққандалев қамызда тапсилетлы жетариф етілі. Петр Михальчевский махкемеге умир архадашы ВЭК адвокатынен берабер келді. Украинаның Қырым-Мұхтар Жұмхуриетіндегі прокуратура векеллері Михальчевский ишғал алтындағы топрақта Русияның сағлық саласында чалышып, Украинаны сатты дей. Девлет хайынлігі маддесіне көре, бұның үшін апыз жезасы берілі. Михальчевський умисно з метою надання допомоги іноземній державі, а саме Російській Федерації, щодо створення окупаційної влади незаконного апарату державного управління на території Автономної Республіки Крим, добровільно погодився на пропозицію Російської Федерації самопроголошених незаконно утворених органів влади Республіки Крим перейти в незаконно створений орган окупаційної влади на тимчасово окупованій території України. Петр Михальчевский 2014 сенесі март айында Қырым ишғал етілген соң сағылық назар олды. Бұл вазифені анчақ бір қачай бечерді. Июнь айында ишғал алтындағы ярым аданын күтлеви хабер басталары Михальчевскийнің тақымы хабарчылықнен орғашқанында шеклене деп білдірді. Оңай истифаға чықмаға теклиф етілген екен. Михальчевскийнің адвокатлары о Киевден озы келді ве бір ерге қачмайжақ ишғал етілген Қырымдағы ишы есе девлет хайынлігі дегіл деп оны незарет алтына алмамаға рича еті. Це ще нові підтвердження вчинення дій проти держави України. Я звертаю вашу увагу, що Михальчевський не займав на якусь посаду, яка передбачає формування державних органів. Він був лікарем, і він виконував свої лікарські обов'язки як в Криму, лікуючи громадян України в першу чергу, бо Крим це є все ж таки територія України, а також лікує цих людей зараз. І, тобто він не змінював свої діяльності, не переховується, працює і живе тут відкрито. Бір саттан соң қады қарарыны сеслендіре. Обрати відносно Михальчевського Петра Семеновича 11.10.1959 року народження, підозрюваного вчинення злочин, передбачений частиною 1 статті 111 Кримінального кодексу України, запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком до 5 лютого 2018 року включно. Петр Михальчевский чықарылған үкімге шашып қалам. Это решение мы будем обжаловать. Себя виновным я не считаю. Я сюда вернулся домой осознанно. Никаких противоправных действий во вред суверенитету Украины я не проводил. В референдуме участия не принимал, никоим образом его не организовывал. Петр Михальчевский СИЗОға yollanıldı. Advokatlar 5 күн içinde қарарны шикает etmege planlaştıra. Евгений Кучеров, Zaman, АТР. Русия Украина мұстақылығыны разы олмаз. Украина есе НАТО азасы олмасына ирішмелі. Бұны Украинаның бірінші президенті Леонид Кравчук азатлық радиосына айтты. 1954 сенесі Никита Хрущев Қырымны Украинаға бағышлады кібі янлыш фкірні кені инкар етті. Кравчукны айтқанына көре, Хрущев Қырымны Украинаға иқтисади жеттен бағлап ярмаданын вазиетін ейлештірді. Україні Хрущев не подарував Криму. Він заставив, хай почитаєте Джубея, примусив взяти Крим собі, мотивуючи на політбюро ЦК КПРС тим, що Україна, маючи досвід в таких областях, як Одеська, Херсонська, Миколаївська, вона може допомогти Криму. Що, власне, і сталося. Україна допомогла, поставила Крим на ноги. Ну, як могла поставила, вона ж не могла поставити краще, ніж вся Україна. А тепер Крим анексували, ще й доводять нам, що це повернення Криму.
Бұл саат қазір олған соңки хаберіміз едепіңізге қайырлы ақшамлар тілейм дайыма атырылы олыңыз венев бетеке яйынларымызны сейретмеге ұнытманыз көрішкенже.